Менің досым Мадияр. Ассалаумағалейкум бәріңізге. Играть. Играть. Так, мынаны қалай кетіреміз? Мә, реклама көріп кеткенмін ше, мә, таста. Короче, достар, біз қазір енді біз жестко ойын ойнайын деп жатырмық. Поверни тез сейчас дейді. Досым, кеттік, жүр. Мына лифтқа түсеміз, кеттік. Жүрсей, жүрсей, жүрсей маған қарай. Нажать емес, прокат. Бассай. Төменге түсіп баратырмын мен. Бірдеңе, бірдеңе деп жатыр, мынаны қара. Бум дейді, дум дейді. Ваш дом, а ваша смерть. Бля. Масқара, мынау немене? Ема, ойбай! Мыналар не фарш болып жатыр, досым? Ойбай. Ема, бір попыткада. О! Шляпа! Ема, досым, Қалай құлап қалма, ана төбеден бар ғой, адамдардың бір бәлелері шығып жатыр, чё. Ема, он здесь дейді, кім? Сүйек қой. Маньяк, Досым, біреу бар, біреу бар дейді, досым, мына жақта бірдеңе қуып жүр дейді. Маньяк. Бас. О, қасық артыңды қара, өліп қал. Адам шашып қалды. Ей, шақасы ба, шақасы ба? Я могу. Я могу видеть вас дейді. Досым, ойбай, бісміллә. Ей, біреу күліп жатыр. Ойбай, досым, бір бәле келе жатыр. А, досым, досым, бірдеңе келе жатыр, көмектес. Қашамыз. Ема, досым, чуть-чуть қалды, чуть-чуть қалды. Я кет бар, долбан. Кетсе, ешек. Өлтіріп тастады мені. Ема, қағайтып қалды, қағайтып қалдыңдар, ей. Қағайтып қалдыңдар, досым. Келе жатыр. Келе жатыр. Жасыл бірдеңеге, ей, түссей бір бір бәлеге түсіп кетті ме, жасыл бір бәлеге ұсталып қалдың ба не? Ей, жасыл бір бәлеге кіріп кеттім, досым, жаңа қарай келші, маған қарай. Мен сол жерден барып. Ема, достар, біз, короче, аспазшыдан қашып жүрік қой, мынау немене? Пицца, пицца аспазшысы ма? Ана жаққа қарай келші, досым, жаңа. Неге? Дырка бар, тесік. Дырка бар, досым, тесік келсей. Неге мені қуады мынау, басқа ешкім қуады? Бәрі кетіп қалды, досым, бәрі мына жақта. Тұр, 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 бар. Ана бір дырканы көрдің ба, төмен қарай түсетін? Дырка, дыричка. Давай, а, түстің ғой. Кел, мен жақтамын. Өліп қалмай. Құлап кетпей, шля. Ой, ой, досым, сен немене, дым есептей алмайсың ба? Маневр жоқ қой, маневр. Ема! Шляпа Мадик тос деген осы ғой, дос. О, мына қасқа да шашылып қалды ғой. Ә, мен неге құламаймын? Мына видео. Асықпасай, досым, асықпай. Жаймен. Я, құлайсың сен, ішім сезіп тұр, сен құлайтын сияқтысың. Явно мына трубадан құлайсың сен, достар. Ема, достар, давайте лайктарыңды аямай басыңдар, каналға тіркеліңдер және де өздерінің керемет комментарийлерін жазыңдар. Менің екінші атым труба ғой, білмейсің бе? Өт жал. Ема, қағып баратыр, қисық мініп бара жатырмын мен. Туалет. Достар, мынау мынаған приближается конец те. Ей! Мынау ғой жаңағы. Ассалаумағалейкум. Қай брат, амансыңдар? Айна. Мынау неге туалетте жүр, досым? Е, мына жаққа бірінші давай. Кір. Кір. Так, қалай отырамыз ба, секіреміз ба? Не прикасайтесь. О, шышым. Мынау немене? Так, қайта. А? Мына паутина тисең өледі екен. Мә, мынаны қара, мынау, чё-то түсініксіз. Мына паутина астынан өте ма, әлде қалай мынау? Чё-то түсініксіз, достар, да? Ну, сәл қиындау екен, досым, иә? Өттім, досым. Мә, мынадан қалай өтеміз енді? Мынадан қалай өтеміз енді? Өтіңдерші мына жерден, чё-то өтуге желание болып тұр, мына жақтан қалай өтеміз е, достар? Ой, ой. Ей, мына жер чё-то түсініксіз, досым, мынаны қара. Мынау паутина тұр мына жерде ше. Өліп қалмашы. О, о, а ойлашы, не істейміз мынадан? Я, біреу оң жақпен өтіп өліп қалды, досым, мына жерде. Сол жақпен жүріп көрші, сол жермен. Сен оң жақпен кір, мен сол жақпен кірейін. Жоқ, оң жақпен өледі, досым, жаңа өлді бір көзімше. Сол жақпен жүрші. Или секіріп, ана жаққа секіріп. Мә, а, жоқ, түседі екенсің ғой. Ой, ішіне түсті, досым. Екеуміз. Арын бәрі бізді күтіп тұр ма сонда? Ой. Е, тұра тұр, секіріп. Ей! Мыналар секірсін. Мынау немене? Тұра тұр, мыналар секірсін. Ой, мыналар тупой секіріп жатыр. Мен де тупой. Досым, қалай? Жоқ, қалай? Тұра тұр, тұра тұр. Короче, ана төртбұрышты баспау керек, ана төртбұрыштерді баспау керек. Мыналардың бәрі соны басып өтті уже. Иә да, бәріміз сол. Болды, біреу басып өтті. Или мен ба? А. Біреу басып өтті. Тағы басып өтті. Дұрыс, кірмеңдерші, кірмеңдерші, тұра тұрыңдаршы, пожалуйста. Досым, досым, нарзай. Досым, сен өтші. Қалай өтіп кеттік сен? Жасылмен өтесің ғой, бәрі өліп жатқан, давай. Бесплатный привет, который. Досым, өт енді, өт, өт, досым, давай, өт. Бетіме біраз шығып кетті реклама. Пропустить басасың. Бұл ешкім өте алмай жатыр. Мыналар неге қараны басып жатыр, мешоктар? Қараны баспайсың, досым, тек жасылмен өтесің ғой, короче. Мына қарасай, мына тупой түсінбей. Не ема, ақылдылар жоқ, тупой. Өт енді, досым, давай, резко өт. Мен ғой неғып жатқан. Давай, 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 давай. Сен, сен екен ғой басып тұрған. Ей, тупой! Сен екен ғой басып тұрған. Мен ғой басып тұрған. Давай, өт тез, тез, анау өтейін деп жатыр. Бол, тез. Ой, ой, анау мозга. Тез өтші, досым, анау артыңдағы шляпа екен сәл. Давай, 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 давай. Анау келе жатыр. О, басады анау есек. Қашты, тасташы. Қара. Қарасай артыңда. Бісміллә. Мынау немене? Эксперимент қоямыз, секіреміз. Қасыңдағы абайлашы, итеріп жатыр, аңғарашы ишакты. Досым, давай. Секір. Өтпеңдерші. Өтсей. Өтсей. Еба. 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 Бүткіл асқазан бір жерге. А? Бүткіл Ей! асқазан бір жерге жиналды. Мынаны құласаң бастан бастайсың ғой. Ей, жүрсей. Ема, қашан бітеді? Мына біте ма? А? Болды, болды, біттік. Жүгір, жүгір, жүгір. Уф, ема, досым. Блин, тоқтасын. Еба. Ер. Уф. Екінші атып секіру ғой мен. Бірінші атым онша емес па? Уф, ё-моё. О, қасқам ба. Уф. Давайте, достар, лайктарын аямай басыңдар, каналға тіркеліңдерші. Мына ха-ха болып жатыр мына ойын ше. Он здесь дейді. Мә, досым, мынау баршы сен. Мен жаңа жүгірдім ше. Сен жүгірші енді. Алдыңнан шығады қазір. Фредди оны. Давай сюда. Ей! Анау қайда? Бісміллә, досым келе жатыр. Ема. Досым, неге мені қуып келе жатыр? Неге мені қуып келе жатыр? Шибиди доп, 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 доп. Ема. Ол қатты жүгіреді ғой, ей. Қашып кеттім, досым, мен. Қалай қашып кеттің? Мә, досым, мен кетіп қалдым. Кетіп қалдым мен, досым. Басқа жаққа кетіп қалдым мен уже. Давай, кел. Ана жақта бір төрт бұрыш не бар? Короче, шығасың ғой, прямой жүресің да оңға бұрыласың. Досым, IQ ғой, IQ. Поверните сейчас дейді, давай. Анау шляпа, о. Тағы бір екінші жертва жоқ па? Қасында тығып қойсын. Жоқ, жоқ, бәрі біз жақта, досым. Давай, төптің ба, таптың ба? Жоқ, мынау алдынан шығып жатыр. Ана боковойлармен қашсай, орындықтармен. Давай, бейби, өт. басынан шығады екен. Жоқ, жылап отыр. Блин, басы кесіп тастады оны. Абайла, досым, мына жерде не бар, бәле, мына қалай өтеміз ей? Уф, өттім, досым. Абайла, ей, досым, шүкір Аллахқа. Мына жерде аяқпен абайла, менде жаңа бір, ой. Болды, айтып айтып үлгермей қаласың. Я айырып жүретін ше, секірес оймен секірсе. Хорош. Төбеге қалдым. Бісміллә, мынау немене, еба, не болып жатыр, досым, не? Бізге. Даян, найдите кровбар дейді. Не ол, досым? Кровбар. Мына жақтан бірдеңе іздеу керек қой. Мынау емес пе екен? А, мынау екен ғой, ишак. Алдың ба сен? Алдым. Ә, жоқ, алдым. Ашсай мынаны. Тұр, тұр. Оборудование. Жоқ, дым жоқ менде. Жоқ па? Анау жаңа бір бәлені ашып шығып кетті ғой, шляпа. Ей, мына жерде бірдеңе тұрды ғой жаңа. Басып, енді енді басып жатырмын. Тұра тұр. Басқымыз. Ей, менде екен ғой. Ой. Кір, досым, жүр. Ашты. Ашты ма? Не керек? А. Опять. Уф, ема, достар, мынау ха-ха, вообще прикол, иә, мынау ойын, иә, ема. А, досым? Қорқынышты екен. Жестко да. А, ана қыз да бізді күтіп жүр ғой. Мә, мынау шашылып қалды ғой. Мен идея бар. О! Онша емес екен. Блин, чуть чуть қалды ғой менде де. О, шляпа екен. Өттім, е, мә, өттім, досым. Уф, о, кеттік. Еба, мынау не болып, фаш боласың ғой мына жаққа. Мә, қасқа, не болды мынау? Бас сойып тастады ғой басты. Не бәле. Помогите. Мә, досым бармаймын, вообще не көремін. А? Не бәле, бармаймын. Ана жерге барсаң, ана жерден секіру керек. Хоп. Блин, неге өте алмай жатырмын? Екінші атым экшн еді ғой. А, секір тубай. Ай, неге өте алмаймын мен мына жерден? Так, көрейік. Ал, бисмилля, опа, екі, үш, төрт, бір, Барсай, мен не екі, көріп жатырмын? Үш, төрт. Блин, басынан бастаймыз ба? Уа, жоқ, уф. Мынадан қалай секіреміз, досым? Мына жерден обратно жүріп бара жатыр мынау. Иә. Таймер ма, немене? Үш, төрт, секіреміз, екі. Не үшін шляпа болып туылды? А, досым, мынау не ғой, бүйтіп секіреді екенсің. Өттім. А, не, бағана ойыншықтар әсер етеді екен ғой сен құлатуға, иә. Секір, секір, досым, секір, секір. Мен сені күтемін. Уф, кеттік, жүр. Красавчик. Присоед. Еба, досым, мынаның ішіне кіреміз ба? Секіреміз. Ема, лава ма, не ол мынау, ей? Төде қойдым. А, секіреміз ана. Уф, түстім. Мынадан да өте алмай. Мә. Әдейі көрдім, досым, ана лаваға түссең не болады екен. Кеттік, мә, мынау не, қып қызыл болып кетті. Мына паркур ма, досым, немене? Мына клавиатураны аяп жатыр, клавиатура. Ей, ей, теріс қой. Ой, шляпа. Вставай. Секірші. Ей! Өліп қалдың ба, не? Досым. Ой, қалай міндің? Оңға қарай, оңға қарай не? Оңға қарай. Ей, оңға қарай. А, уф, блин, мынау немене? Здесь дейді. Мына ойын вообще кайф екен, андай, иә, антистресс па? Тағы паркур ма? Қалай міндің оған? Ана жерде. Ана қалай міндің? Қалай мініп кеттің анаған? Секіресің. Сосын, короче, стенаға жақын бол, стенаға жақын болсаң, сосын адам болады екенсің. Уә. Давай кіреміз. Қалай өттің, ей? Мына жерден секіру невозможно ғой. Ана. А, мынаған мін. Ой. Давай. Уф, кеттік, досым. Мә, мына қара, қуады ғой мынау қазір. Мына ішіне кіре. Беги дейді ғой, досым, жүр. Ашылмайды. Қаяққа барамыз? Ішіне қаш. Беги домой дейді, досым, жүр мына жаққа қарай. Ей, орманға қарай қаш дейді. Бісміллә, досым, қақтасын, досым, қақтасын. Кеттік, кеттік. Досым, алдың ба? Сенікі бөлек па? Еба, ұстайды, досым. Артыңда қарашы, артыңда қарасай, артыңда қарашы, бір қарашы, досым. Мынау, мынау, ё, почти дома дейді. Бұл, түсіндім мен. Еба, секірдім, досым. Үлгердің ба? Үлгердім. Қалай? Не, ұстап қалып екен мен. Мен вообще ұсталған жоқпын. Бітті, досым, мен аяқтадым. Великий бір бәле деді, короче, красавчиксің дейді ғой, короче. Ема, келдім. Бітті, досым. Қалай? Играть деген бір бәле шықты. Е, мына жалғасы бар екен, прикинь. Ема, мынау мұғалімнен қашамыз, досым. Короче, достар, біз осы жерден видеомызды аяқтаймыз. Келесі видеода біз мына жерде тұрған мынау кім, мынау оқу мұғалімнен қашатын боламыз, достар. Давайте, видеоны лайктарыңызды аямай басыңыздар, каналға тіркеліңіздер және де өздеріңіздің керемет комментарийлеріңізді жазыңыздар. Сіздермен бірге болған мен, Ернар KZ, және де Мадик KZ. Давайте, достар, аман сау болыңыздар. Мә, досым.